Қызылорда облысының тұрғындарының тұрып жатқан баспаналарының құжаттарын рәсімдеп беремін деп уәде етті. Ақыр соңында бірде-бір құжатсыз қалдырған жергілікті әкімдеріне өкпелері қара қазандай. Бірнеше жыл бойы басшылардың берген үйін өз меншіктеріне ала алмай жүрген тұрғындар құжатымыздың жоқтығынан мемлекет беретін жәрдемақылардан да қағылып келеміз деп ашынады. Мына қаре көрді берім деп айтты кеше әкімдер. Мына құлаған тұрып қатар құлаған бәрі. Оның мына қаре көрді қалай адам тұрады? Я мына жанда терезе жоқ. Мына жақта көрдім, мына жақта көрдім. Мына есік қана ғана бар сонда мен 24 баламен қалай тұрамын мына жерде? Убадат Саденоваға бұрынғы апатты үйінен көшу керек болған соң әкімдер ескі мектеп ғимаратының дәлізінде тұруға ұсыныс жасапты. Ал төрт баланың анасы қабырғалары құлап жатқан ғимараттың дәлізінде қалай күн кешуге болатынын түсінбеймін дейді. Маған енді өткенде мына квартирада алдым деп кеткен ғой мына екі терезені. Енді кеше келсем мына көршілер айтады, ойбай саған берген квартирді біреуге беріп жатыр деп. Сонымен жетіп келмеймін, сөйтсем саған коридорды беріпті ғой дейді. Мұнда тұрып жатқан тұрғындардың көпшілігі аудандағы апатты жағдайда тұрған көп қабатты үйден 4 жыл бұрын көшіп келгендер. Тұрғындардың айтуынша әкімдіктегілер бастапқыда баспаналарының құжаттарын рәсімдеп береміз деп уәде еткен. Алайда берілген уәде әлі күнге дейін орындалмады дейді олар. Мынаяқтан ремонт істеуге де әлі қорқып отырық. Ешқандай документ берілген жоқ. Оның үстіне ешқандай пособие, пенсия алмай жатырмыз. Мен мүгедек адаммын. Менің документімді бермейді. Оны қалай алуға болады? Мен ана күні тамның несін документін бәрін сұраған, оны бермейді. Ал ауыл әкімі бұл баспананы рәсімдеуге қаражат бөлініп қойған дейді. Қазіргі кезде осы мәселеге байланысты тиісті жұмыстардың атқарылып жатқанын айтады. 2015 жылы осы ғимараттың рәсімдеуге байланысты қаражат бөлініп, қазіргі таңда мақсат өзгертуге байланысты құжаттар рәсімдеу жұмыстары жүріп жатыр. Алдағы осы бір айдың көлемінде құжаттар толық бітеді деген сенімде. Ауыл басшысы бір айдың көлемінде бұл мәселе өз шешімін табады деп уәде берді. Ал құр уәдеден шаршаған халық тез арада үйіміздің құжаттарын рәсімдеп берсін дейді. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Ысқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.